Roman, selamat be. Hayırlı iş. 22. Менің бұрынғы күйімнің соңыма салған тыңшысы. Мұнда ертіп келгеніңіз қалай? Басқа саңдалып жүрген білсін. Айтпақшы, Рауан Иманғалиұлы, қаладағы ең мықты заңгер. Алдын ала ескертіп қояйын, мен ресми келісімшарт негізінде әрекет еттім. Және заң бұзушылыққа бармадым. Әрине, әріптес, ешқандай күмәнім жоқ. Отырыңыз. Жақсы іс атқарғансыз. Бірақ қолыңыздағы ақпаратты сәл дұрыс жеткізбепсіз. Суреттерде бәрі айдан анық көрініп тұр ғой. Бірге көрейік. Сізде бұлар қайдан жүр? Қарсы тарап берді. Көрейік. Құшақтасып отыр. Күлді. Бірге қыдырып жүр. Бірақ бұл суреттерге қарап, екеуінің арасында бірдеңе бар деп айту қиын сияқты. Меніңше олай емес. Тұрмыс құрған әйелдің бөтен еркекпен осылай жүргенін қалай түсінуге болады? Ол бөтен емес. Елмира, өзіңіз түсіндіріп берсеңіз. Ермек, барлығы сіз ойлағанда емес. Таңат менің ол. Бұл не сандырақ? Бұл ешқандай да сандырақ емес. Бұл көп жылдар бұрын менің жіберген қателігімнің бірі. Соны қазір түземекшімін. Бірақ осы күнге дейін Алдиярға шындықты айта алмадым. Ал қазір тіпті ақталуымда қажет жоқ сияқты. Менің клиентімнің отбасында құпиялар бар. Бірақ бұл құпияның орны бөлек. Және мұндай жағдай олардың неке келісімшартында қарастырылмаған. Демек, менің клиентім ешқандай келісімшартты бұзбаған. Сол себепті заң бойынша әлі де мүліктің тең жартысы оған тиесілі. Ауыз менікі деп ойға келгенде айта беруге болады. Міне, қарап қойыңыз. Балалар үйінен алынған анықтама. Осыдан көп жыл бұрын менің клиентім баласынан бас тарту туралы жазған хаты. Ал мынау ДНК сараптамасының нәтижесі. Сіздерге менен не керек? Өз болжамыңыздан бас тартыңыз. Бар болған сол. Қайткенмен бұл мәселе сотта қаралады ғой. Ал мен қарсы тараппен кездесіп, бастапқы себептер бойынша ажырасу процесін бастауға кеңес беремін. Түсінікті. Сіздердің басқа айтарларыңыз болмаса, мен кете берейін. Иә, боссыз. Ана мәселеге қатысты басқа мәселені айтам. Ол жайында сізге кенірек хабарласам. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жүрегім аузыма тығылды ғой. Рауан, сіз мені тағы да таң қалдырдыңыз. Нан барын қайдан алдыңыз? Қалада ең қымбат заңгер екенін бекер емес. Айтпақшы, көңілдесіңізге сотты дұрыстап жауап берсін деп ескертіп қойыңыз. Ал мен оған деген қарсы тараппен кездесу ұйымдастырып көрейін. Жақсы. Бізді Дәулет ағаға ұстап бергеніңіз қалай? Полиция бастығының өзі маған сендерді сатып берген ештеңе емес пе сонда? Дәурен екеуінің мына істер немен аяқталатынын ойладың ба? Полицияға жалған ақпарат беру деген қайдан шығардыңдар? Мен сол уақытта сол жерде болдым. Полицейлер бәрін анықтады. Қызым, полицейлердің бірі пысық болып шыққаны және дәмханада бейнекамера орнатылғаны жақсы болды. Бар болғаны жолың болды. Демек, біздікі бекер болмады. Қалай болғанмен, өзім істемеген іске жауапқа тартылмағаным жақсы емес пе? Ең бастысы соны дәлелдедім. Аяулым, бұл пәледен құтылғаныңа қуаныштымын, бірақ... Не бірақ? Дәурен қасында болған ма, солай ма? Дәл солай. Және не үшін екенін өзің де жақсы білесің. Әкемнің ескі көзқарастағы адам екенін білемін. Қызым,
тек ол ғана емес. Дәуренің қалыңдығы бар, және оның алдында бірталай жауапкершілігі бар. Түсінші? Білемін, ол маған бәрін айтты. Сонда саған бәрібір ме? Апа, Дәурен бұл неке тек коммерциялық есеп екен, және оны мүлдем сүймейтінін айтты. Қызым, бала болып кеттің бе? Бұл жерге сезімнің ешқандай қатысы жоқ. Аяулым, өмірде одан да маңызды нәрселер бар, түсінші? Солай ма? Олай болса, Дәуреннің әкесіне тұрмысқа шықпай, неге менің әкемді таңдадыңыз? Жандарым, қалайсыңдар? Арман, қош келдім. Иә. Міне, келдім. Қалдарың қалай? Кел. Сізге айтар жақсы жаңалығымыз бар. Ғаламторға салған хабарландырумның арқасында қажетті куәгер табылды. Енді маған тағылған жаланың барлығынан құтылдым. Рас па? Көрме өртенген кезде менің ол жерде болмағанымды полицейлер дәлелдеп шықты. Мұның шынымен де керемет жаңалық екен. Ал ол куәгер кім? Біз оған міндетті түрде алғысымызды білдіруіміз керек. Өзі құпия болып қалғысы келді. Өте қарапайым жан екен. Солай ма? Хаттамаға қол қойды ғой. Сонда қазір полицейлер белгісіз адамнан куәгерлік ала бере ме? Енді оларға аты жөнін айтты ғой, бірақ сый құрметтен бас тартатыны анық. Әке, бәрі жақсы болды. Бастысы, бір мәселе шешілді. Иә. Қолын жуып кел, кешкі ас ішейік. Иә. Қысқасы, әкем біз туралы бәрін біледі. Өзім айттым. Менің де анам біледі. Олар кездесіп, бұл мәселені талқылапты. Демек, ешкімнен жасырудың қажеті жоқ. Тұра тұр. Сонда той болмайтын болды ма не? Жоқ. Бірақ әкем келісім шарттың шарттарын өзгертем деп уәде берді. Сонда Камиламен әлі де кездесе бересің бе? Аяулым, мен сенен айырылып қалғым келмейді. Кездеспеймін деп қоясың? Өз сендердің үйлеріңнен шықпайды. Қайтемін енді, айтшы. Үй жақын болған соң бізге келе береді. Кіммен сөйлесіп отырсың? Кешкі асқа жүр. Қазір. Иә, жұмысты уақытына тапсыруға тырысамын. Қайдағы жұмыс? Қайдағы жұмыс? Ол сенің университетіңде демалыс бар ма, жоқ па? Камила, мен телефонмен сөйлесіп жатқанда кедергі келтірме. Тыңдап тұрсыз ба? Кетші. Мен саған қанша айтам? Мен телефонмен сөйлескенде маған кедергі келтірме деп. Бұл менің болашағыма байланысты. Сен біздің болашағымыз деген келді ғой, а? Кешірші. Жарайды. Жүр. Кешкі ас ішеміз. Бірінші және соңғы рет болсын. Егер тағы бір рет қайталанатын болса, онда тәртіп бойынша жазалауыма тура келеді. Берік аға, бәрібір біздікі дұрыс болып, аяулымның өртке еш қатысы жоқ екені анықталды ғой. Бірақ бұл жалған айғақтарды жасауға болады деген сөз емес. Тыңдап тұрмын. Кірсін. Мә, қолыңды қой. Бұл не? Аяулымнан барлық күдіктің алынғаны және полицияға еш наразылығы жоқтығын білдіретін құжат. Әлде қарсылығың бар ма? Жоқ. Жарайды, боссыңдар. Кірсем бола ма? Аяулым? Сәлеметсіз бе, Асхат аға. Көрмеңізді өртеген мен емес. Енді ол ресми түрде дәлелденді. Мен сенің күдіктенген емеспін. Жақсы болған екен.
Аман болыңыз. Басты жаңалықты естіп үлгердің. Соны айтуға шақыртқан. Аяулымның әлі бейі бар. Алан ажы кетші. Ол аяулымға көмектескен жігіт десек те болады. Бірге болған ба? Ие. Бірақ бұл біздің іске еш қатысы жоқ. Түсінді. Кешіріңіз. Асхат, есіңе түсіріп көрші. Саған кім қастық жасауы мүмкін? Әлде кек алғысы келген біреу бар ма? Білмеймін. Қазақстанда 15 жылдай болмадым. Бұл жақта достарымда, қастарымда жоқ десе де болады. Ие, бірақ өрт қойған әйел адам. Оған еш күмәніміз жоқ. Әй, олам! Әй, олам! Қайда барасың? Сен мен кездесім келмеп еді. Бірақ осында бірге шақыртқан соң амал жоқ. Иә. Бізге құдды мектеп оқушыларын ұрысқандай ұрысты ғой. Өтірік айтып тұрғанын білем. Нені айтасың? Мен кездескім келмейді дегенім өтірік. Сен атастырылған жігітсің. Қаңдығыңа бар. Саған бәрін түсіндіріп айттым емес пе? Иә. Екеумізбен қатар кездескен саған ыңғайлы ғой. Мұның бәрі уақытша, аялым. Жоқ. Уақытша деп қалай айтасың? Өзі сенің үйіңде күндіз-түн жүреді. Енді көрші болған соң келе береді дедім ғой. Сен көрмесем тұра алмаймын. Сенің де сондай күйде екенін білемін. Менің парақшамда арнайы орнатылған құрылғы бар. Күнде мені оқып тұрады екенсің. Қайдағын айтпа. Көрсең бе? Жарайды. Араласуға қарсы емеспін. Бірақ сезімге берілмей, дос ретінде ғана кездесіп тұрайық. Жарайды. Оған да көндім. Көріскенше. Көріскенше деп қояды өзі. Жазбада аяулым емес екені анық. Енді ол дәлелденген нәрсе. Мына адамды танисың ба? Шынын айтсам, толық сенімді болмағандықтан кім екенін айта алмаймын. Асхат, бізге қандай болса да ілік боларлық ақпарат болса болды. Бәке, аяулыммен болғандай болмасыншы. Қайта қателесің білмейді. Алдымен бірер нәрселерді тексеріп алайын, сосын өзіңізге хабарын берермін. Өзің тергеу жұмыстарын жүргізбексің бе? Бар болғаны бір ғана нәрсені анықтасам болды. Оған көп уақыт кетпейді. Сосын кім болса да қылмыскерді сіздерден жасыратын ойым жоқ. Жарайды, жақсы. Рұқсат па? Айдар, кір. Кете берсем бола ма? Өзіңнен хабар күтем. Тездеткенім дұрыс. Ал, айта бер. Мұсатаевадан тергеу алу үшін ресми рұқсат алуға келдім. Бе, ал. Кеше Ілиясовадан кейінгі жағдайдан соң өрт болған жерге біреумен сөйлесуге бардым. Тағы бір куәгер таптың ба? Иә, еден жуушы. Өрт болардың алдында асығыс шығып бара жатқан бейтаныс әйелді көз шалып қалыпты. Есінде бір нәрсе қалып па? Бар айтқаны, ол жерден шыққан әйел 18 жастағы қыз емес. 30 жастан асқан әдемі әйел. Айдар, кімге тартқан пысықсың өзі? Әкеме. Егер жұмысыңа әрі қарайда осылай адал болсаң, жаман болмайсың. Рахмет Берік аға. Мен онда ауруханаға кеттім. Thank you.
құрбым. Бәрін реттедім. Тіпті дамханадан орынды алып қойдым. Сенің сол жерде 2 сағаттан кейін ермек күтетін болады. Енді Дәулетке айтатын сылтау табу керек. Маған не сылтау айтпақсың? Дәулет? Дәулет, Меруерт саған өзінің бір сырын айтуға ұялып жүр. Ол қандай сыр тағы? Соңғы кездері Меруертте күдік пен қорқыныш сезімдері пайда болғандықтан мен оған жақсы психолог таптым. Сен ойлағандай қорқынышты ештеңе де жоқ. Жай ғана кәсіби маманнан кеңес алсам дұрыс болады деп шештім. Иә, дәл солай. Онда жарайды. Оның да саған көмек тиіп қалар. Өтірік айтуды жаным сүймейді. Менің жетіпті бәрі жақсы болды. Күйеуің өзінің артынан аңдитын адамға өз ақша төлейтін болады. Сонда да өзімді бір түрлі сезініп отырым. Жаным ау, Дәулет осы іске өзі себепші болмағанда, сен мүлде мұндай жағдайға бармас едің ғой? Солай ма? Дұрыс айтасың. Онда мен жиналайын. Егер де сен қарсы болмасаң, мен осында Рауанды күте тұрайыншы. Себебі менің бұрынғы күйеуім қонақ үйдегі бөлмеме микрофондар орнатып қойған болар. Иә, әрине күте бер. Мен кеттім. Жақсы, жолың болсын. Сәлем, көркем. Қалайсың? Сәлем. Келісім жайын ұмытпадың ба? Жасын, төбелесіңді құптамаймын. Ойлана келе, бұдан былай сені бүркемелеп жүрмейтін болып шештім. Төбелес емес, жекпе-жек. Сосын бүкіл колледжді басыңа көтеріп айқайламашы. Бәрі бір емес пе? Кеше сол туралы кино көрдім. Бұл жерде не өлі, не кемтар болып шығады, құдай сақтасын. Кино мен шынайы өмірді шатастырма. Кинода бәрін әсірелеп көрсетеді. Бәрі бірде қауіпті. Тағы бастадың ба? Кеше ғана келісіп едік қой. Мұның маған қандай маңыз екен өзің де білесің. Жаттықтырушыма күнде жаңа қыз алып берсем сезіктеніп қалады. Дегенмен басқа біреу тауып ал. Кешір. Сәлем. Әлде Диястың қыз сынақ болып жүрсің бе? Шаруан қанша? Бала айтсам екен, біреудің өтірік қызы болып жүріп, жақсы біреуді кезіктіре алмайсың. Сол жақсы жігіттерді даладан тері болатындай айттың ғой? Ондайлардың қайда баратын біліп алу керек. Ал сенің Диястың ондай жерлерде жүретіндердің қатарынан емес. Білгішсің беш? Диаст сені тіпті киноға апара алмайтын жол болмаған біреу. Ал сенің сондай жігітің де жоқ, бәрі бос сөз ғана. Қателесесің, бос сөз емес. Олай болса, басқалардың шаруасына мұрныңды сұқпа. Ал Диас өзін әлі ақ көрсетеді. Оған көмектесуден бас тартқаныңа өкінесің. Диас, мен ойымнан айнып қалдым. Сенмен әрі қарай кездесетін болдым. Бірақ бір шартым бар. Маған шынмен көңіл бөліп,
менің жігітім боласың. Жарайды, тырысып көрем. Олай болса, кешке кездескенше. Жақсы. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Мен Эльмирадан келдім. Солай ма? Қызық екен. Иә. Эльмира сізге жағдай түсіндірген шығар. Мен нақты сенімді емеспін, бірақ жолдасымның біреуі бар сияқты. Түсінікті. Есептескіңіз келе ме? Алдымен жай ғана анықтағым келеді. Нені анықтамақсыз? Бекерден бекер күдіктенбейсіз ғой. Уақытты босқа кетіргеннен пайда жоқ. Сізді түсінбедім. Еш қиындық жоқ, бірақ тым қымбатқа түседі. Кешіріңіз, мен сізді түсінбей отырмын. Мен жай ғана күйім туралы ақпарат білім келеді. Клиенттерімнің ешқайсын ренжітпеген. Керісінше, барлығы риза. Сіз не істеп отырсыз? Қалай не істеп отырсыз? Өзіңіз ғой маған келген. Кешіріңіз, Меруертсіз бе? Иә, мен. Мен Ермекпін. Кешігіп келгеніме кешірім сұраймын. Танат, сіз бұл жерде не істеп отырсыз? Біздің жұмыстарымыз аяқталды ғой. Бос болған соң отырмын мына жерде. Аха, мен бұл жерді арнайы клиентіммен кездесуге алып қойғанмын. Түсінікті. Жақсы, отырыңыз. Мархабат. Мұнда не болған түсінбедім. Шынымен де бір түсініспестік болды ау. Жарайды, көңіліңізге алмаңыз. Сонымен мен сізді мұқият тыңдап отырмын. Айта беріңіз. Келдіңіз ау. Жаңалық бар ма? Қарсы тараппен кездесіп келдім. Иә. Оларды көндіру үшін бар күшімді салып тырыстым. Не деп жауап берді? Рауан, есімнен адастыратын шығарсыз, айтыңызшы. Шағымдарын қайтып алатын сияқты. Ойлануға уақыт сұрады. Рауан, сіз данышпансыз. Алдын ала тойламай, олардың соңғы жауабын күтейік. Бәрі ойлағанымызда шешіледі деген сенімдемін. Рауан, шынды айтсам, бастапқыда бұл жағдайдан қалай шығарымды білмедім. Барлығы сіздің арқаңызда. Бір аптадан кейін шынымен де менің өмірім өзгере ме? Басым болса ел болам ба? Сол кезде ешнәрсе бізге кедергі болмайды ғой. Рауан, мен сізге мүлдем ұнамаймын ба? Бұның сізге ешқандай қатысы жоқ. Мен бар болғаны кәсіби құптылықты ұстанамын. Ресми бірер шаруа ғана болмаса, іс осымен аяқталды деуге болады ғой. Эльмира, мен өте арымшылмын. Жарайды. Мен керегімді көріп те, түсініп те алдым. Қалған уақыт көрсер. Сәлеметсіздер ме? Бір істі тындырып тастағансыздар ма? Карина, сен тың-тыңдап тұрдың ба? Жай, дауыстарыңыз қатты шықты. Рауан, кабинетке жүрші, сөйлесіміз керек.
Эльмира, қарсы емессің бе? Рұқсат болса. Иә, әрине, әрине. Жек көрем, жек көрем. Өтінесіңде. Мен тастамаңызшы. Көмектесіңізші маған. Эльмира, сізге көмектесе алмаймын. Көмектесе аласыз. Мен сізге сенемін. Демек, тығырықтан шығу көмектескен екенсің ғой. Ақыл көй неме. Камила, сәлем. Саған бір өтінішім бар еді. Апамның құрбысы Эльмираны танисың ғой, а? Дәл өзі. Әкеңе сұрап көрші, оның күйеуімен бірге ортақ жұмыстар болған ба? Жай керек. Жоқ, ешқандай ақымақтық жасаң деп тұрған жоқпын. Жарайды, сен көмегің сақ, өзім тындырам. Ассалаумағалейкім. Уағалейкім ассалам. Мен полиция... Таныңызды айта беріңіз. Кеше ресми рұқсатпен келем деп ем. Міне, көріп тұрғаныңыздай, уәдемде тұрдым. Енді мені Ботагөз Мұсатаеваға кіргізесіз бе? Ол мүмкін емес. Осы жол қандай сылдау табады екенсіз? Қалай айтсам екен, ол кісі түнде қайтыс болды. Қайтыс болды дейсіз бе? Иә. Түнді аяғасынан жағдайы күрт нәшәрліп, толғағы келіп қан кетті, құтқар алмадық. Денесі? Денесін туысқандарына жерлеуге бердік. Егер де қайтыс болғанан кейінгі сараптамы нәтижесі тағы басқа құжаттар керек болса, мен берейін. Жоқ, сізге сенем. Бұл қалай болғаны? Өкінішті. Егер де басқа көмегім керек болмаса, мен кете берейін. Жұмысын бастан асат. Я, әрине. Кешіріңіз. Алдындағы жас полиция тағы келді. Я, келіскенімізде айттым. Осының бәрі басыма бәле болмаса болды. Ақшаны картаға сала салыңыз. Жақсы, көп сөйлесе алмаймын, сау болыңыз. Тамағың үстің бе? Осылай, үндемей отыра бересің бе? Жарайды. Үндемесең, үндемей қой. Ал менің айтарым бар. Мейлі, мен жек көрсең жек көр. Бірақ мен әр қайсысыңа жауаптым. Егер мен бір нәрсеге тыйым салсам, демек оны сендердің қамдарың үшін істедім. Егер оны түсінбесең, саған бокста орын жоқ дейсі. Демек, маған да бұл жерден орын жоқ. Бүгін анаңа хабарласып, үйіне қайтып келсін деп айтамын. Ескі достары енді мазаламас. Қайда барасыз? Өзімдікіне? Екеуміз тіл табыса алмадық дейіз. Өкінішті. Қанат аға, кетпеңізші. Кетпеске амалым жоқ.
Сен менің барлық берген нұсқауларыма қарсы шықтың. Өзің білгеніңді істеймін деп, денсаулығыңды құртып ала жаздың. Ол маған не үшін керек? Кешіріңізші, мен енді сізге қарсы шықпайтын боламын. Саған сенбеймін. Рас айтам. Маған тағы бір мүмкіндік беріңіз. Әлем чемпионы болғым келеді. Тіпті ол үшін бір жыл болсын күтуге дайынмын. Әрі кетсе екі жыл. Диас, чемпион болу үшін аз уақыт кетпейді. Мәселе тек сенің денеңнің дайындығында емес. Сен моральды тұрғыдан дайын болуың керек. Демек соған ұмтылам. Дайындалам. Маған бір мүмкіндік беріңізші. Қанат аға, қайырлы кеш. Сәлем, көркем. Диас үйде ме? Иә, үйде. Көркем, тосын сый деп осыны айт. Неге тосын сый? Кешке кездесеміз деп келіспедік қой. Мен саған өзім барам ба десем? Дәстүрді бұзайын дедім. Көркем, отыршы. Сендермен сөйлесуім керек. Сендер тағы не болқытырайын деп жүрсіңдер? Өткенде өтірік кездесіп жүргендей болып, Диас тығылып жаттығу жасаған. Ал енді? Қанат аға, бізде бәрі шынайы. Мен түсіндірсем бола ма? Иә, басында Диасқа көмектестім. Сосын сөзіміз жарасып, бір-бірімізге ұнап, шынымен кездесе бастадық. Сендерге сенім кірмеймін. Сонда қызға ұнау мүмкін емес пе? Қанат аға, мен Диасқа сенем, ол ерте ме, кеш пе, чемпион болады. Рахмет, Қанат аға. Жарайсың. Бұл қиып өтірікті айттың ғой. Мен өтірік айтқан жоқпын. Соңғы кездері саған шынымен қызығушылығым артып жүр. Рас айтасың ба? Мен мұндай жекпе-жектерді ешқашан көрмеппін. Соны айтып отырсың ба? Егер мен саған шынымен де ұнағым келсеш. Білмеймін. Тұрсып көр. Жекпе-жекке дейін әлі біраз уақыт бар екен. Кеттік дәмханаға. Ақшаң бар ма өзіңнен? Ұмытып кеттің ғой ма, жұмыс істеймін ғой. Сені қаладағы ең жақсы дәмханаға апаруға жағдайым жетеді. Ең жақсы де? Иә. Сол жерден тамақтанып алып, әрі қарай кешкі жекпе-жекке кетеміз. Мен киім ауыстырып келейін. Енді келдің бе? Үй қызметшісін таппай өзім қожалық еттім. Я, айта бер. Қалай болды? Сөйлестік. Бүгіннен бастап іске кіріседі. Жақсы болған екен. Демек, жақын күндері істің шеті шығады ғой. Иә, бірақ білесің бе, басында шатастырып алыппын. Үстелде басқа бір жас жігіт отырған. Қандай жігіт? Ол сен таниды екен. Және ол мен басымды айналдырмақ болды. Түсінбедім. Қандай жігіт?
Ермек оған таңат дегендей болды. Ой, оңбаған. Айрылысқанымыз жаңа ғана еді. Қайтадан өз әдетіне басқан ба? Айрылысқанымыз жаңа ғана еді. Сонда сен анау жігітпен... Иә. Рауан менің бір қателігімді түзеуге көмектесіп еді ғой. Міне сол болатын менің қателігім. Эльмира, анауың жасы 25-ке жетпеген жігіт қой. Мейлі. Махаббат жасқа қарамай деген бар емес пе? Сосын ол маған ақша туралы бірдеңе айтқан сияқты болды. Енді Альфонстардың бәрі сондай. Масқара. Жарайды, сабыр етші Меруерт. Енді менің бастапқан санам ол Рауан. Оны өзімнің ұлысымнан шығармаспын. Енді бәрі шынай болады. Көресің. Рас айтам. Асхат, сен мұнда не істеп жүрсің? Сені күткеніме 3 сағат болды. А? Бүгін бірінші рет отада көмекші болғам, осы несің бе? Шаршап кеттім. Құтты болсын. Не болып қалды? Біріншіден, өрттен кейін маған демеу болғаның үшін рахметімді айтайын деп келдім. Оқасы жоқ, бөтен емеспіз ғой. Тергеушілер ізіне түскен сияқты. Жақын арада кінәлі анықталады. Солай ма? Білуімше, біреуден күдіктенген сияқты еді ғой. Мүмкін. Нақты аттарын атаған жоқ. Осы істі атап өтсек қайтеді. Алдындағы сәтсіз кешкі астың орнын толтырайық. Сонда мені бір жерге шақырып жатсың ба? Шынымды айтсам, кешкі асты сенің үйіңе барып ішсем деймін. Әрине, сен қарсы болмасаң, тамақты сонда алдыртайық. Ас әзірлеп те әуре болмай-ақ қой. Керемет түсініс. Оның үстіне жұмысым да аяқталды. Онда сен киіміңді ауыстыр. Мен сыртта күтейін. Жарайды. Жер қандай әдемі? Жиі келіп тұрасың ба? Иә, жиі келіп тұрам. Қайырлы кеш. Неге тапсырыс бересіздер? Әзірше ас мәзірін қалдырып кетіңізші. Сіздер 18-ге толғансыздар ма? Иә. Бәрібір емес пе? Ішімдік ішпейміз, төлейтін ақшамыз бар. Қалғаныңа тапсырыс бер. Оған мен кінәлімін. Сұрақтар қойған кезде қобалжып кетіп еді. Еңсеңді түсірме. Жағдайдың ауыр екенін түсінікті, бірақ істі ойлауымыз керек. Қарахановпен байланыстыратын тағы бір ізді жоғалды. Кір. Ескендір, не білдің? Телефонмен Мұсатаеваның бір туысқанымен сөйлестім.
Ол адам әлгі әйелдің қайтыс болғанын және жерленгенін растады. Қайткенмен тексеру керек. Қайтыс болғанын туралы анықтама алыңдар. Айдар, мұны саған тапсырам. Жарайды. Енді Қарақанов пен істейтінімізді ойластыру керек. Істі соза берудің қажеті жоқ. Жылдамдату керек. Қалай сонда? Өз істерін ол тек көмекшісімен талқылайды. Ал ол кеңседе сирек болады екен. Мадинаның онымен еш байланысы жоқ. Демек Қарахановты қалайда арандатуы керек. Ертең оны осында шақырш. Өзім сөйлесейін. Жарайды. Осындар. Арыстан, болды. Бүгін жарадың. Жігіттер, жаттығу аяқталды. Бекнар, қолың қалай? Жақсы болып болды. Бірер күннен кейін жазылып кететін шығар. Қалай ауыртып жүрсің? Ағай, сіз Диасты шынымен де жазыладыңыз ба? Мен де жаттығудан шегеріліп, әдемі қызбен қымбат мейрамханада отыруға қарсы емеспін. Сен не деп тұрсың? Әдемі ортамен керемет отырас. Бұл жер чемпион болмайтын анық. Оған чемпиондық керек дейсің бе? Көп сөзді қойыңдар. Барыңдар, кейіндер. Жарайды, жақсы ағай. Ішімдік алмағанына рахмет. Ақшаң жетпей тұр ма? Жету керек. Қазір сан олайын. Диас, не болды? Көркем мен сыртта күте тұрш. Қазір келем. Жарайды. Тек көп күдірме. Бауырым жетпейтін сияқты. Енді? Не істейміз? Полиция шақыртайын ба? Полицияны қайтеміз. Ертең әкеп берсен бола ма? Ия, сосын ізіңді суытып кетесің. Кепілдікке бірдеңе қалдырсам ше? Кепілдің қажет емес, маған ақша керек. Сендердің кешкі астарының ақшасын өз жалақыңнан төле деген келіп тұр ма? Бауырым, келсек ше, өтінші. Өмірімде қызды бірінші дәмханаға шақырып отыр едім. Жарайды. Бірден ойлап табамыз. Бірақ уәде ете алмаймын. Басеке, бізде әдеттегі де жағдай. Бір жігіт құрбысымен келді. Ақша жоқ. Сіз ас бөлмеде жұмыс көп деп өтіңіз ғой. Келген досымды көрдіңіз бе? Оны сыртта күтіп едім, шығатын түр жоқ. Ас бөлмеден іздеп көріңіз. Ас бөлме? Ия, ыдыс жуып жатыр. Төлеуге ақша жетпей қалып, өтеміне ыдыс жуғызып қойдық. Оған менің білетінімді айтпаңызшы, оны ұялтпайын. Жарайды, сау болыңыз. Сен ішке кіріп отыра бер, мен оларды тәрелкеге салып келейін. Көмектесейін бе? Жоқ, өзім.
ішесің бе? Гүлнар, неге бұлай істедің?